Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Алматы қаласы Жоғарғы медицина колледжінің география пәні мұғалімі Бисекенова Жанар Сәрсенбековна. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз елдердің экономикалық даму деңгейлері. Елдердің даму деңгейін біз, балалар, үш топқа бөліп қарастырамыз. Бұл дамыған елдер, өтпелі елдер және дамушы елдер. Дамыған елдер жалпы ішкі өнімі жоғары, экономикасы дамыған және адами индексі жоғары елдер. Оларға біз әлемнің үлкен жетілігін жатқызамыз. Яғни G7. Бұларға АҚШ, Ұлыбритания, Канада, Италия, Германия, Франция, Жапония жатады. Батыс Европа елдерін, мысалы, кейбір елдерді айтып кететін болсақ, бұлар Ирландия, Португалия, Швеция, Дания, Норвегия, Люксембург және Финляндия. Сонымен қатар, дамыған елдердің келесі қатарына біз анзис, яғни қоныс аударушы капитализм елдерін жатқызамыз. Бұл елдердің де кейбір түрлерін айтып кетер болсақ, олар Канада, Оңтүстік Африка Республикасы, Израиль, Австралия және Жаңа Зеландия. Елдердің даму деңгейі бойынша келесі тобы олар өтпелі экономикалық елдер. Оларға ТМД-ның кейбір елдері және Шығыс Европаның кейбір елдерін жатқызамыз. Азиядан жекелеп айтқан кезде Вьетнам, Лаосты, ал Орталық Америка Республикасынан немесе Кариб маңы елдерінен Кубаны жатқызуға болады. Олардың экономикасы социалистік экономикадан нарықтық экономикаға өтіп жатқан елдер. Олардың экономикасы әлі де тұрақты емес, ал дамушы елдердің өзін біз үш жекелеген топтарға бөліп қарастырамыз. Олардың біріншісі жетекші дамушы елдер. Олар Барикс, Некст, Илеван және Виста. Сіздер бұл елдердің қандай елдер екенін өткен сабақтардан білесіздер. Екінші тобына біз АПЕК, яғни дүниежүзілік мұнай экспорттайтын елдерді, Азия айдаһарлары, олар атап айтқанда Гонконг, Оңтүстік Корея, Тайвань және де Сингапур және плантациялық шаруашылық елдері. Плантациялық шаруашылық елдері, олар көбінесе аграрлық өнеркәсіппен айналысатын елдер. Оларға Орталық Американың елдері, мысалы, Гватемала, Гаити, Коста-Рика, Доминикан Республикасы, Сальвадор және Азиядан Шри-Ланканы айтуға болады. Дамушы елдердің келесі тобы дамушы, халық саны көп, жалпы ішкі өнімі төмен, әлеуметтік экономикалық жағынан артта қалған мүше елдер. Әлемнің мұндай 48 елін қарастырамыз. Табиғи өсімі көп, экономикалық деңгейі артта қалған аграрлық шаруашылықпен айналысатын азық түлік проблемалары бар, яғни аштық индексі жоғары елдер. Мұндай елдерге біз мұхиттық арал елдерін, Африка елдерінің көптеген елдерін және Азияның кейбір елдерін жатқыза аламыз. Мысалы, Африкадан Бурунди, Малави, Конго Демократиялық Республикасы және Либерия сияқты елдерді жатқызамыз.
Sonumen sabağımızda qortunla kele, elderdi damu dengeyine qaray 3 topqa bölüdükemse, olar damıgan elder, öz ara topşaları var ötpeli elder, jäne damuşu elder. Onun da öz ara topşaları var. Nazar koyup tıңdağandarıңызға рахмет.